Евразия құрлығымен Жапонияда қазақстандық көмірді кеңнен танытқан Шұбар көлі разрезі 30 жылдық мерейтойын Қарағанды қаласында атап өттім. Биылғы мерейтойын кәсіпорны жұма жаңа рекордпен қарсы алды. Өткен жылы Шұбар көлде 9 миллионнан астам көмір өндіріліп, тұтынушыларға жөнелтілген. Награждается почетной грамотой акима Карагандинской области. Пожалуйста. Айрықша күннің құрметіне Шұбар көл акционерлік қоғамының 18 қызметкері еңбек ардагері медалімен және құрмет грамоталармен марапатталды. Жеті өндіріс озатына башлықтан Nissan Almera автокөліктері табысталды. Бүгін Шұбар көл көмірі Қазақстанда ғана емес, басқа елдерде де танымал. Қазір кәсіпорында 2700-ден астам адам еңбек етіп жатыр. 1985 жылы Шұбар көл разрезі егеріле бастады. Осы уақытқа дейін 124 миллион тоннадан астам көмір өндірілген. 2014 жылдың қорытындысы бойынша 9 миллион тонна қара отын қазылып, тұтынушыларға жөнелтілді. Кеншілер бұл көрсеткішті арттыруды көздеп отыр. Алдағы жоспарымыз ол жыл сайын өндіріс көлемін ұлғайту, жаңа технологияларды меңгеру. Сонымен қатар ең басты мақсатымыз 20 миллион тонналық көрсеткішке шығу. Бүгінгі таңда Шұбар көл акционерлік қоғамы сенімді де жоғары сапалы көмір жеткізуші, жауапты жұмыс беруші және әлеуметтік бағдарланған кәсіпорын болып табылады. Жылдан жылға оның тарихы тереңдеп, жаңа нысандар бой көтеріп, тың технологиялар енгізілуде. Айнұр Абдиева, Сайлау Үйілков, Әсет Асайынов, Қарағанды 24 кезі.